қандай мақпалданып, армысың алталаштың ата жұрты, алты құрлық атағын жатқан танып. Ұлы жібек жолының үстіндегі тарихына қайташам жаққан қалып. Түркінің түп отаны Түркістан деп қазығын 20 ғасыр қаққан қалып. Хандар менен билердің ордасынан өміріне өнеге тапқан қалып. Бабаларын үлгі қып бағзып өткен, балаларын бағбандай баққан қалып. Тойларын құтты болсын деп айтайын, қонағын қарсы алған ел аттан танып. Сарайшықты салдырған Батухандай түлетіп Түркістанды жатқан далаға ел. Анарғы заманбысыз айдан жарып, жайғасқан жанымызға жайран қағып. Әйгілі Әселханның шәкіртедің маңдайы жарқыраған майданданып. Аман сау жеттіңіз бе арамызға, қояма деп ойлап ем тойдан қалып. Себебі кеше ғана қыз ұзаттың, саусағыңа сақина тойдан тағып. Құдағи болғандығым құтты болсын, қыз балан келін болса байлам тағып. Өзіңде қыздай жанның біреу едің, ортамызда жүретін сайран салып. Қыздай жанның ұзатқан қыз баласын, уақытқа мен отырмын қайран қалып. Қызыңыз бағы жанған бала болсын, барған жерде бағасы сара болсын. Егіз бала емізген өзіңіздей, текті бесік тербеткен ана болсын. Төлеби бабам таңдап келін қылған, кешегі дана гүлдей дана болсын. Әбілқайыр хан сынды жарын тапса, Рабия бегім сынды сана болсын. Ақылымен билеген айналасын, домалақ анамыздай дара болсын. Қысқасы ұзатылған қыз балаңа, жаратқан жалғыз Алла пана болсын. Мен енді жалтақтамай жан жағыма, айтыстың аттанайын заңғарына. Алаңар қандай айтыс көрсетеміз, тәуір айтыс көрсек дейді залдамына. Қыз жігіттің айтысын бастар болсам, сөзімнің шыдаймысың салмағына. Жоқ әлде жеңге қайын болсақ десең, ақбалықтай ойнатам қармағыма. Кемпір шалдың айтысы керек десең, айналам көп байсынды шалдарыңа. Құдағи болам десең, тақ өзің біл, құдаң боп жетектейін арманыңа. Құдағи бір партия дегенді айтып, балжалатып кетейін бармағыңа. Апалы інілі боп қалсақ десең, бұлбұлдай өң қосармын таңдарыңа. Мен дайын қай айтысты қаласаң да, берейін таңдауымды талғамыңа. Ұлы той басымызды қосып жатқан.
жасампаз өлке болып жосып жатқан, 3 жылда 3 қиянға аты шығып, қонақтар ағыл тегіл көшіп жатқан, ерлігі елбасының деп білеміз, бұйрығын берекелі етіп жатқан, ардақтап әсел хандай апамызды, тойымыз той қыласын десіп жатқан, Есенбек жыр сүйетін жамағатым, тарихи өлкеде өмір кешіп жатқан, Түркістан аманбысың ертектегі, батырдай сағат санап өсіп жатқан. Аман ба жезқазғаның ау, ай төлегені, болмысы өзгелерден бөлек ері, жылқышы ақын деген атағың бар, кеңіткен кәсібімен керегені, қызыма бата беріп жатыр бүгін, арқаның төлегендей бөлек ері, ол рас анар кеше қыз ұзатып, дәл бүгін құдағи боп келген еді, ал бүгін мен құдағи бола алмаймын, бір тойда 2 жар жоқ деген еді, жеңгемен қайын боп та шыға алмаймын, құдағи салтын сақтау керек еді. Сен көпбай, ал мен тәушен бола алмаймыз, олардың жөні мүлдем бөлек еді, сондықтан әпке менен іні болып, 4-еуді түгелдейік төбедегі, бауырдай бауырыма жақын тартып, жасайық біз бір айтыс өнеге. Айтыста ой қалмасын ау, ай жалған баған, ақын бақ топ алдында толған баған, әуелден біздің қазақ қыз жат жұрттық, өз елін тапса екен деп армандаған, жаратқан жақсы жерден жекжат беріп, Алланың ақ тілегін оңғардалам. Менің де марқұм анам мен кеткенде, жасаурап қалған еді болған жаман, жүрегін сол анамның бүгін ұқтым, жан барма қыз бергенде толған баған, құлазып қыз ұзатып кеп отқанда, өзіңдей бауыр берді Аллам маған. Төлеген інім аман ба, ағайын туыс анаңда, қыз жігіт болып қызынып қайтеміз осы табанда, сен іні ал мен әпке боп, бастайық бір жол оданда, онсыз да мына күн сайын құбылып тұрған заманда, мейірім менен қанағат керегі қазір адамға. Абатай айтқан болсам қалауыңды, мен емес көтеретін танауымды, қыз ұзатып құлазып отырсаңыз жұлмалап не қылайын жамауыңды, сарыарқадан самал жел соқтырайын, жаңарқадан осқандай жарауылды, қыздың жолын құрметтеп сөз бастайын, көрсетіп ақсақалы барауылды.
оттарын өшірмеген отырардай оятып анар әпке алауыңды. Ақша жүзің албырар сөз айтайын, ақшамен қайнатқандай самауырды. Жүлдешін жүрегіңе жара салмай, көрейін желбіретіп жалауыңды ай. Жігітем қыз көңілін жыға алмаған, мұңыңды сейілтейін мұнарлаған. Аналық жүрегіңе алаңдаған, дем берсін анар әпке мынау далаң. Әйтпесе біздің қазақ тарихында қызғанша тағдыр жолы бұраңдаған. Әйгілі Әлия мен Мәншүк қыздар оқ құшып отауларын құра алмаған. Жар құшағын көрмеген сәбиралар жер құшағын жастанып тұра алмаған. Мүгедек боп отырған қыздар қанша тұрмыс түгіл дәретке шыға алмаған. Сәукеле кие алмаған сұлу қанша сәбиінің жөргегін жуа алмаған. Сондықтан құлазымай қуаныңыз, көңіліңді көтеріп күн аунаған. Теңін тауып тезірек тұрмыс құрған, балаңа бақыт тілеп бір Алладан ай. Алқалап ел келгенде алдымызға, әзілден аласармас нарқымызда. Жұбатып ап апама еркелейін, баладай балбыраған балғымызға. Апатай қыз ұзату қалай болды, той деген қазына ғой халқымызға. Карантин күйіп тұрған бұл уақытта тас жұтып тәуекелге бардыңыз ба? Тоқайып той тоқтасын деп жатқанда алыстап ақпараттан қалдыңыз ба? Немене қыз бергеннің назы бар деп құдаларға вакцина салдыңыз ба? Жоқ әлде шымкентский вариантпен салды деген справка алдыңыз ба? Қаз балам не қылайын жарайды енді, қуантып өзің айтшы арайын елді. Құдаңыз дөкей адам деп естідім, басқарған талай елді, талай жерді. Бай ауылға балаңыз келін болса, қызыңның қалың малы қалай келді? Құлдырап денге байғұс тұрған кезде, дөкей құда қалыңды қалай берді ауа ей. Төлеген таудан биік ау, айы бойың бар ма? Сенің де алда думан тойың бар да, қайтесің шымкентский вариантты айтып, бұл тұмау жер жүзіне жайылғанда, әпкеңе қарап отпай карантинде, ыштырақ төлететін ойың бар ма? Інім тұр тойдың жайына, еркелеп әпкесіне күлгісі кеп, қуантса бұрын тойға мың кісі кеп, қорқытат қазір бәрін білгісі кеп, сен құсап малын сатып бере салар, жездеңнің үйір-үйір жылқысы жоқ. Жастар ғой ел арасына, айы жалғайтұғын, ұрпақ деп жүрер алдан алмайтынын. Біз сол тойғана іздеумен дүрлікпей-ақ, жасадық үйде шағын балдай төрін, бір адам отырғызып екеу ара, сақтадық шаралардың сондай түрін.
бақ берсін жастарға Алла самғайтұғын. Құдамыз өте жақсы біледі екен, дәстүрдің сұрасаң да қандай түрін. Ісімен дәлелдеді қалыңсыз қыз, болса да кәдесіз қыз болмайтынын. Қазақтың арулары ай гүлдермен тең, жымиса аспанда ай күлгенмен тең. Әселхан апам жырлап өткендей-ақ, қыз деген қырда өскен гүлдермен тең. Бір елдің отын жаға білу деген, сол елдің туын ұстап жүргенмен тең. Дөп басып өмірдегі ай қара жолды, Әселхан апам салды жаңа жолды. Атадан мирас болған сөз өнері, тектіге тарта туған сана болды. Көтеріп жығылғанға демеу болып, жұбатып жылағанға пана болды. Апамыз сахнада айтысқанмен, ал үйде 5 балаға ана болды. Әзімбек Есенқұлмен шыққан кезде, кәдімгі бір жанменен сара болды. 40-қа келгенінше қыздай болып, көрсетті айтыстағы дара жолды. Соңынан сіңілілері қаулап шығып, көреген апам нағыз дана болды. Өлеңі көлемі де аумай тартқан, өнерде маржан қызда жаңа болды. Ергөбек кедейліктен дара болса, Әселхан ақындықтан дара болды. Көргені өмірдегі ауыр бейнет, сенгені жалғыз Алла ғана болды. Түсініп баянбайдай көкемізде, көтерген жүрсін дейін аға болды. Соңынан ерген біздей сіңілілерге, сайраған салып берді сара жолды. Ақынын төрге шығарып, Түркістан бүгін жатыр деп, халықтың жырын жырлаған Әселхандай ақын жоқ. Жарты құдай болсаң да жамандауға хақың жоқ. Қабылан ақын Қаныбек осылай айтқан батыл дөп, еліме саулық берсін деп, деніне саулық берсін деп, жаратқаннан тілеймін Жамбылдың көрсін жасын деп. Байдақ ел бақытыма қорған шығар, жұрт барда арбам қалай жолдан шығар. Әпкемден қалың жайын сұрап едім, жасырып бір бармағын қалған шығар. Қызға демен қызымды бердім десе, апырай мына сөзің жалған шығар. Ежелден біз білетін Шымқалада қалың бермей қыз алу арман шығар. Құдам жақсы білет деп салт дәстүрді мақтаса соған лайық болған шығар. Текті жерден келін ап отырған соң дөкей құда долларын салған шығар. Кім білет қызға деңіз деп ұсынса, оны ұрап қалың малды алған шығар.
шақарың шырайланған шарбаттаңдай, көргенде көңіліме шам жаққандай. Түрлетіп тастапсыңдар Түркістанды, түлетіп Ақсұңқарды самғатқандай. Салынған сарайларын көз тартады, битоқтап биігінде хан жатқандай. Есім ханның көшіндей көшелерің, тап-таза таудың басын қар жапқандай. Салынған гүлзарлар мен саябақтар Арабтың еліндегі арбаттардай. Заңғар көкке ұмтылған зәулім үйлер, қаз-қатар сапта тұрған солдаттардай. Азақ күнде кетіпсің ажарланып, ару қыз қос бұрымын тарқатқандай. Қазақтың қасиетті төрі сенсің, тарихтың таразысы толғатқандай. Түркінің түп отаны Түркістан деп, бар қазақ бақаныңды орнатқандай. Күннің астың билеген күлтегіннің, қайтадан қағанатын сап жатқандай. Далада қала бар ма тұраннан бай, көркіңе кім қарамас құмарланбай. Олардың ұясындай жерге айналдың, қолынан тоны көктің туалғандай. Арда белде құлпырған абат қала, мұратыма жеткізер мұраң бардай. Арқадан қос тойыңа келіп тұрмын, арқардың арқасынан қыл алғандай. Әселхан апам толып 70 жасқа, құрметтеп қалың қазақ қуанғандай. Апатай мерей тойын құтты болсын, жырыңнан жыртық көңіл жұбанғандай. Айтыстың көсін сүйреп келе жатсың, заманынан сөйлемес сыраңдармай. Қаншама шәкірт шықты соңыңыздан, құба белде жөңкіген құландардай. Ақын деген баласы бір ананың, бір ұядан түлеген қырандардай. Ұлықтап жатыр бүгін ұл мен қызың, Ұлытаудың басына шығарғандай. Әсел апай аман жүр алдымызда, Әбілқайыр суымен суарғандай. Шайырға шабыт берген шапалақпен, қоштасар кезде келді ау жамағатпен. Ат тізгінін тартайын осы жерден, еледік ғұмыр кешкен қанағатпен. Бауырым деп басатын бауырыма, аман жүр анардайын анар әпкем. Хан қызындай халыққа қадырың бар, өмірмен өтеріне адал әпкем. Жасыңызды жанардан сүртпесем де, басыңызды кетейін бағалап мен. Артық айтқан сөзімді айып қылма, айтыстың шарт осындай қатал әттең. Інің болып қалайын іргеңдегі, апалық қарай алсаң махаббатпен айы. Аханмен бір жандардай ау, айы түріңіңмен, төлеген маржан шашты тілегіңмен. Беделін әпкесінің аспандатқан, айналдым әппақ адал жүрегіңнен. Түркістан бойымызға айы шабыт берді, Түркістан ойымызға бағыт берді. Құдаға 9 тарау тарқатқандай, бар қазақ қолда барын жарып берді. Сыр
жастарымның шабыт берді. Ашылған халықаралық әуежайдан қонақтар зеңгір көкті жарып келді. Кешегі елбасының сапарында еңбегін осы елдің анық көрді. Толассыз Шөкеевтің еңбегі деп алғыстан алтын алқа салып берді. Таңырқап тұраныма төрткүл дүние, қонақтар саған қарай ағып келді. Мойындап бірлігіңді, тірлігіңді, төрткүл дүние таңырқап бір анық көрді. Төріңе шығып Түркістан қалауыменен Алланың ініні тапқан өзіңдей менің де биік талғамым. Азаттықтың ақтаңы ақындар айтса арманын, Әселхандай апамыз аялап өтер ардағын. Жүрсіндей ағам келіп тұр, көтерген айтыс салмағын. Төлеген саған айтарым, бабаның жолын жалғағын. Үйіңде жүрген жібегің болсыншы адал жан-жарың. Дәулетің әркез асқақтап болсыншы аман мал жаның.